Ақ қараны ажырата бастаған уақыттан бастап, балаңызды үлкендер отыратын салихалы жиындарға қатыстырыңыз. Естияр баланы қонақ келгенде ересектермен бірге отырғызу, оның зерек болып өсуі мен тез жетілуі жолындағы мол мүмкіндік. Баланы ешқашан біреудің көзінше сөкпеңіз. Оған тәрбиені оңашада сіңіріңіз. Сонда бала жасқаншақ жалтақ болмайды. Балаңызбен кейде ақылдасып, кеңес сұрап тұрыңыз. Қате түсін түзетіңіз. Бұл оның ойлау жүйесін дамытып, өзіне деген сенімін оятады. Балаңызбен сырласып, оған құпияларды сеніп тапсырыңыз. Бұл оның сырға беріктігі мен аманатшыл қасиетін қалыптастырады. Балаға уәде берсеңіз, оны міндетті түрде орындаңыз. Олай болмаған жағдайда бала сертінде тұрмайды. Өтірікші болып өседі. Үйде балаға шамасы жететін, әрі сол үшін жауап беретін маңызды іс тапсыруды әдетке айналдырыңыз. Үнем істің нәтижесін сұрауды ұмытпаңыз. Бұл оны жастайынан еңбекқорлыққа, жауапкершілікке баулиды. Баланы үйдегі қонақтардың алдында сөйлетіп, ойын еркін жеткізуге үйретіңіз. Бұл оның сөзге шебер әрі көпшіл, орта мен тез тіл табысатын болып өсуіне себеп. Тәрбиенің негізі балаңыздың кімді үлгі тұтатынына байланысты. Өйткен оның бойындағы барлық қылықтар еліктеу арқылы қалыптасады. Сондықтан оған бабаларының шынайы ерліктерін, әрі адамзаттың идеалы болған пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, ізгі қасиеттерін жиі әңгімелеңіз. Балаңызды атқа мінуге, жүзу мен садақ атуға және күресуге бейімдеңіз. Бұл оның батыр әрі ширақ болып өсуінің тетіктері. Жастайынан олардың санасына Алланың көріп тұратынын сіңіріңіз. Себебі, ата-анасы жоқ жерде баланы қиянат пен қылмыстан тосатын Құдайдан қорқу ғана.